Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бүгін мен Қара. Және біз бүгін фабрикаға түсіп доп айналу мүмкін ба деген челлендж түсірейін деп жатырмық. Менің қасымда Сары деген досым бар. Қазір оны шақырамын, көресіздер. Мықтысың ғой братан. Естілмейді ғой. Ассалаумағалейкум достар деп айтып қойды. Давай, давай айт жүр. Ассалаумағалейкум достар. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, бала шағаң болсын. Де бол болсын басташы. Ал олай болса біз видеомызға кеттік. Кеттік. О, біз өзіміздің каткамызға келіп жеттік. Бермуды, опа, Бермуды тіпті. Еме, фабрика. Е, жетеміз, жетеміз. Нормально. Сары, сары, қаяқтасың? Келатсың ба? Иә. Бәсе. Мә, адам бар ма, ей? Бар, бар. Қанша? 4. 2 дуо ғой. 2 дуо? Одан да көп шығар, 3 дуо болып кетті. Мә, саған. Екі түсе сап сразу қырып тастау керек. Мә, саған, мә, саған келе жатыр. Мал. Мен ебать деп іздейтін бәрін бар. Қайдасың, ей? Боксерлар. Ай, 75 бердім. Өлтірем. О. Фук, фук. Қазір өлтірем. Мен ұрамай қалып жатырмын осындай кезде. Мә, бір аптека жоқ. Маған келші. Бара жатырмын. 70 бердім. Мә. Сюда. Хорош, құтқар. О. Мені құтқар. Братан. Тез, тез қаш. Кімнен қашасың? Ешкім жоқ қой. Ананың ішінде біреу отыр. Қойшы. Вроде, иә. Ол мылтық жоқ шығар, иә? Жоқ, СВД-мен атып жатқандай болды. Аптека берейін ба? Берші. Мә, мә. Мә, біреуін қолданып берші маған да. Иә, біреу солай атып тұр екен. Қолдандың ба? Или астында. Білмеймін қаяқта жатқанын, әйтеуір. Біз бірақ қалай білмейміз, біз атпады ғой что-то. Гранатам бар ма? Бар. Кішкентай граната ғой сенде, мә, лақтыршы. Мә, сенде де бар ма? Папарс деп өліп қалса. Ой, жетпей қалды сорлы. Менікі дәу граната. Мә, сорлы, өлші тезірек, түсші. Е? Мынау сен емес? Бағанағы. Менікі. Ана, мендегі кішкентай. Сенікі жасыл еді ғой анау, пропусктікі. Иә. Мынау кішкентай менікіндей. Так, анау атып жатыр біреулерге. Кімге атып жатыр? Қызық. Мә, телефонға атып жатыр. Нормально. Мә, кішкене настройканы көрсетпей қою керек еді. Настройканы көріп қой. Бәрі қайталанып, де? Қош. Біз әлі ботпыз. Начинающийміз де қойды. Иә. Мә, граната лақтырып жасадым ба? Граната өлтіріп өзін лақтырсаң. Шук, шук. Е, чё там күтеміз, да? Да, зонаны күтеміз, да? До конца. Да, да. Жоқ, енді зона кішкене келіп қалғанда түсеміз жерге. Ей, братан, түсейші. Ол просто Біз сені күт- Анау астында атқан сияқты ғой. Или ананың авиапосылкасы бар ма екен? Мұрат, қара, мен барып көремін мына жаққа. Өлсем сенен көремін. А, менде кронс бар ғой. Ешкім жоқ, ешкім жоқ, айтады, атады қазір. Қасында астында атып жүрген ғой. Сол бізге сөйтіп. Не, біреу жатты? Қаяқта? Или сен жаттың ба? Жатқан жоқпын. Отыршы, отыршы. Отырдым. Қандай дыбыс естіп жатқан жоқсың ба? Машина, машина, машина. Жүр, жүр, мен басыма мін. Машина, машина уже қашып кетті ғой. Мә, басқа мінуді ұмытып кетіппіз ғой. Қашып барады. А, сенде де гроза бар ма? Иә. Айтпайсың ба? Қашып кетті. Е, 30 оғым қайтар деп қойып кетті. Мен оқтарымды естіді ғой дауысын. Енді білу керек. Адам. Қайсы? Келіңдер, адамдар. Біреу бар ма? Ешкім жоқ, ешкім жоқ деп айтады. Мен починка көріп көрейін, починка жақта көрейін. Жеңіс. Ау. Осыдан кейін осы үйімізде отырып түсіре берейік. Мә, бір. Іш пісіп кетті ғой. Патингте дым жоқ. Ой, дым жоқ, ешкім жоқ. Қазір адам көрсем айтам. Көрінбейді. О, дрон, дрон. Спаси нас. Ана клубта адамдар, адамдар. Бізді дрон. Кім шығады, кім шығады? Давай сен шық. Давай тұр. Мә, что-то аналар алыс сияқты көрінбейді. Иә, көрінбейді. Жақын жерден адам болғанда. Көкті өте. Мә, саған ничего сетті айтсай. Қанша? 500. 999. Сенде 999 ба? Менде 580, 600, 999. О, 600, 500 нормально, 400. Мына бір кронос қосып жіберші. Қаяқта? Оңардай. Қайсы, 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 давай, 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 давай. Тұрдым. Бір орында тұршы. Абайлаш, түсіп кетпеші. Рамазан батырымыз түсіп кетуші еді. Қашып кеткен ғой, кронос қосып бір жаққа. Адам шақырайық. Бір оқ атшы. Екі оқ атсам ғой. Дауысымыз біртүрлі болып тұрған жоқ па екен? Біртүрлі болып тұрған сияқты ғой. Солай ойлап тұрмын мен. Ассалам алейкум, достар. Ешкім жоқ. Прямо аналар да келмейді ғой. Зона қайырды. Негізі 127-ші попыткамыз. Деп өтірік беріпсің. Келді, келді, келді. Кім келді? Адам келді. Давай ат. Нөлой, нөлой. Минус. Давай, дави. Ана тура зажим кетіп қалады соңғы жерінде. Басын 87 кетеді. Одан тура зажим кетіп. Ананың досы келу керек қазір. Иә. Мен анау досына ақырып өліп жатқан шығар. Келсейші аналар үстінде деп. Келтіресің деп пе? Иә, аналар боттар зажим етіп тастады деп. Что-то бір дауыс естіліп отыр артық дауыс. Женя, сен ана жерден тұр, мен мына жерден тұрмын. Сары. Давай, давай. Жоқ па? Жоқ. Мына жерде вроде жоқ тоже. Мә, сенде 2 килл ма? Иә. Сен біреусін өлтірдің, иә? Иә, сенде біреусін өлтірдім. Мә, луттарынан дым қалмаған дейсің ғой. Иә, ойлы, секіріп кетіп жүрмеші. Адам, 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 адам. Кет, кет, отыр, отыр, отыр. Отыр, отыр, отыр. Давай. Дай, мен отырайын. Бол, бол, бол. Минус. Минус па? Мен минус ма? Парафон зажим етіп тастады. Я, анау келді, анау келді. Аяқта тастың артында екеуі отыр, мен ақпын аз до конца. Бір дауыс естіліп отыр, иә? Иә. Тастағысын ата береміз да, че там. Әне, әне, отыр ғой. Атсай. Ой, оныкі. Дәлдейтін басылмай қалды. Так. Бә, басына 102 кетті. Кімнің? Өлмей қалды, өлмей қалды анау. Түсеміз, не істейміз? Түспіз үстінде. Ей, банан басына түсем өлмейді. Давай, Женес, түсейік. Ана неге өлмейді? Сары, сары, түс. Білмеймін, сондай бір несі бар ғой. Бақ қой деймін, осындай. Алдында да мен айналымда. Өлмей қойды ғой бір адам. Аптечка бар ма? Мә, мә. Тастасаңшы. Мен саған 2 аптечкамды берейін. Өзім бір противогазды ішіп кетейін. Ананы жестко өлтіріп тастады ғой. Ана басына 102 кетті сосын. Тағы да берді. Анау коробканың артында отыр ғой деймін. Раш. Рашим. Коробканың артында бір нәрсе тұрған сияқты. Сен атшы соған, мен артынан барайыншы. Жоқ, ешкім көрмей тұрмын. Бірақ бір тұрғандай. Шықпайды да ғана. Артынан келе берсе смело. Смело артынан бара алсам, жоқ қой. Қашып кеткен ғой. О, бірінші уровень рюкзак. Адам, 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 кет, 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 кет. Жаман атыс болып отыр. О, ананың үстінде отыр ғой анау. Женес. Ой, ой, сары. Әдет дейді. Әдет. Түсті, түсті анау адам. Мә, кронос қосып қалды еще. Минус? Жоқ, кронос қосып қалды. Мен қазір мына жерінен барам. Қай жерде? Кронстың ішінде отыр ма? Кронс құртылды. Ағаштың артынан кетті ғой. Контейнердің артында вообще. Мен ана жерде біреу отқандай көрінеді. Бүйтіп әлдесін. Ей, блин. Зачем? Мә саған. Айналып кет, айналып кет. Ана Кросс жерде қосты маған, жүгіріп келші. Кеттім. Үлгермейсің болды. Бірақ үлгерген. Все. Мен сенің кегіңді қайтарам. Қайтара алмайсың. А сен лутыңды нормально екен ғой, хоть что. Менікі ботский лут қой. Мә, бекер түстік. Сен айттың. Міне, Мә саған. Өлтірем. Е, бергендер, е. Мен досымды өлтіруге қалай хақтарың барды? Мені. Деп кино түсіріп жүрсің. Жоқ, анаң брат басында деп ата салатынсың ғой негізі. Оқтан. Ат. Не? Қоға. Одан өтпей қалды ғой кішкене. Қайдасың, не? Контейнер артында, сол жақта. Секір. Бірақ емес. Алдына қарай жүрші үшін. В общем, алдыма қарап жүр. Міне жүр ғой. А, мына жақта ма? Қошаны бар ғой. Стенка ой, граната ма? Бар ғой. Лақтыршы. Дұрыстап лақтыршы сосын. Все. Ой, ё-моё. Айттым ғой. Бүйтесің онда. Аспанға қарай қара ту лақтырмадың ба? Мені үйге қашып кет. А, жарылды. Айттым ғой. Граната лақтырып жүрмеші. Енді сені күтіп алса. Давай, Начар. А, менде бір ой бар. Деп бағаннан бері осыны істемедің бе? Боря. Боря. Анаған секірші анау. Мынаған ба, мынаған ба? Аққа, иә. Секірсе болған анау. Шығып кетті ғой. Ой. Апасын ғой, родной. Не? Өлтіріп тастауым керек қой. Тастады ғой. Жеті қылып тастаған ғой. Зажим. Видеомызды көреміз бе? Аяқтадың ба? Сау болыңыздар, достар.